Кеш шарық, қадірлі көрермен, Жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Әдеттегідей біз эпидемиологиялық ахуал туралы әңгіме өрбітеміз. Өздеріңіз естіп біліп отырғандай, қазір жер жаханда індет қайта қарқын алды. Елімізде бірақ күннің ішінде 179 адам коронавирус жұқтырып алған екен. Қазір біз сала маманымен сұхбат өрбітеміз. Хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-01-09, қала коды 872-82. Ал студия қонағы Алматы облыстық денсаулық сақтау саласының өкілі Алмагүл Кенжеғұлова. Алмагүл ханым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді алдымен өзіміздегі эпидемиологиялық ахуал туралы айтсақ. Жаңа айттық қой, 179 адам бір күннің ішінде індет жұқтырған деп. Соның алтауы Алматы облысынан екен. Олардың жағдайлары қалай қазір? Өткен тәулікте 6 науқастан коронавирус індеті анықталды. Олар жаңағы Ембеш Қазақ ауданында 2 науқас, Талдықорған қаласында 2 науқас, және Алакөл мен Қапшағай аудандарында бір-бір науқастардан. Бұл науқастарды бірінші деңгейлі инфекциялық деңгейге жатқызылып, емдік шаралар басталып кетті. Науқастардың жағдайлары қалай? Жағдайлары қазіргі таңда орташа дәрежеде. Қандай белгілері қандай болды, қандай дәрежеде анықталды? Тест тапсыру арқылы ма, әлде бір денсаулығына шағымданып келіп анықталды ма? Енді айта кетерлік, бұл жерде 5 науқаста денсаулықтарына шағым ретінде, яғни дене қызуының жоғарылауы, жөтел, әлсіздікпен біздің ауруханаларға шағымдан келді. Сол жаңағы тексеріс нәтижесінде анықталды. Бір науқас симптомсыз белгілермен үй карантинде ем алып жатыр. Түсінікті. Енді жаңа айтып қалдыңыз ғой, бірінші деңгейде деп. Біз сіздердің тілмен айтсақ, медицина тілінде бірінші деңгейлі, екінші деңгейлі деп бөліп айтамыз. Қазір осы екі деңгейде барлығы неше науқас жатыр бізде? Қазіргі таңда бірінші деңгейлі инфекциялық стационарымызда 21 науқас жатыр. Екінші деңгейлі инфекциялық стационарымызда 105 науқас ем алып жатыр. Бірінші деңгейлі инфекциялық стационарда коронавирус індеті... Осының басын ашып айтайықшы, бірінші деңгей дегеніміз не, екінші деңгей дегеніміз қандай жағдайда? Бірінші деңгей дегеніміз, яғни ПЦР арқылы, ПТР деп айтамыз, тестілеу нәтижесінде ол нәтиже берген. Яғни коронавирус инфекциясы анықталған науқастар бірінші деңгейлі стационарда ем алады. Ал жаңағы бәрімізге белгілі, қазір жаңағы коронавирусқа өкпенің пневмониясы бар, яғни коронавирустық пневмониямен науқастанған науқастар, алайда ПЦР анализі жаңағы сараптамасы теріс науқастар екінші деңгейлі стационарда ем алады. Түсінікті. Қадірлі көрермен, хабарымыз тікелей эфирде. Бүгін біздің студиямызда Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының өкілі қонақта. Хабарлассаңыздар болады. Алмагүл ханым, жаңа айттыңыз, барлығы екі бөлімді қосқанда 126 науқас жатыр дедіңіз. Жалпы олардың қазір жағдайы қалай? Мысалы, бізде жасанды өкпені желдету аппаратында жатқандар бар ма? Ауыр жағдайда жатқан науқастар бар ма? Бірінші деңгейлі инфекциялық стационарымызда екі науқас жаңағы реанимациялық бөлімшеде, жансақтау бөлімінде, оның ішінде бір науқасымыз өкпен жасанды желдету аппаратында. Екінші деңгейлі стационарымызда 11 науқас жансақтау бөлімінде, оның ішінде бір науқасымыз өкпен жасанды желдету аппаратында. Қазіргі таңда. Осы науқастарымызға жаңағы көмек көрсетіліп, толық деңгейде көмек көрсетіліп жатыр. Енді ем-домға келсек, клиникалық емдеу хаттамасы деп жатырсыздар, қазір бізде 10-ші рет өзгертілген нұсқасы ғой деймі, қандай препараттармен ауыр жағдайда, жеңіл жағдайда ем барыс қалай болып жатыр, не қолданып жатырсыздар, қандай препараттар? Әр ем науқастың өзінің жеке жағдайына байланысты тағайындалады. Яғни әр науқас өзінің көрсеткіштері бойынша оған арнайы ем тағайындалады. Қазіргі таңда симптоматикалық емдер жүргізілуде. Яғни ол аурудың белгілерін басатын
ем жүргізілуде. Мысалы, өкпен жасанды желдетілу аппаратында болған науқастарда оның жаңағы өкпен сатурациясы деп айтады. Соның бір деңгейін қалыптастыру, өттегімен толық қамтамасыз ету, сонымен қоса жаңағы қосымша инфекциялардан арылту артында антибиотикалық терапия жасалып жатыр. Емге қатысты сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қоссақ. Кеш жарық. Сәлеметсіздер ме? Бізде мынау жаңа инфекциялық аурухана ашылып деп жатыр, оған түскендер бар ма? Және жаңа айтып жатырсыздар, 126 адам науқас бар ауырып жатыр деп, бәлкім мен саннан да қателесіп тұрған шығармын. Олардың жас ерекшеліктері қандай? Үлкен кісілер ме, жоқ жастар ма? Рахмет көрермен сұрағыңызға. Алмагүл ханым, алдымен неге тоқталсақ, науқастарға тоқталсақ, 126 науқас жас ерекшеліктері қандай дейді? Бұл науқастардың... Балалар бар ма ішінде? Бұлардың ішінде жаңағы нақты балалардың санын айта алмаймын қазір, бірақ көп емес. Көбінде ол ересектер, яғни жас ерекшеліктеріне келетін болсақ, мүмкін 40 пен жаңағы 60-тың ортасындағы. Балалар көп емес дедіңіз, иә? Бірақ дәл қазір бізге жаңағы ақпаратты қарап байқап отырсақ, балаларды сақтандыру керек деген сынды ақпараттар тарап жатыр. Мүмкін жаңа симптомдарында қандай да бір өзгешеліктер бар ма? Не себепті балаларды біз сақтандырып отырмыз? Өйткені бірінші толқында балалар аса бір симптомсыз өтіп жатқан болатын, иә? Енді ол жаңағы шетелдік сараптамалар бойынша, иә? Алайда біздің мемлекетте балалардың жаңағы коронавирус инфекциясын жұқтыру деңгейі ондай көп емес. Жоғары емес. Алдындағы эпидемиологиялық ахуалға салыстырғанда көп емес. Түсінікті. Екі көрерменнің екінші сауалына жауап берсек, Талдықорған қаласындағы жұқпалы аурулар ауруханасы туралы сауал қойды. Талдықорған қаласында 200 төсектік модульді жұқпалы аурулар ауруханасы ашылды. Оның ішінде 20 жаңағы жасанды 20 реанимациялық бөлімі бар. Бүгінгі таңда науқастарын қабылдауды бастады. Алмагүл ханым, осы аурухана туралы айтайықшы, ерекшеліктері қандай, мүмкіндігі қандай? Өйткені біз жаңа ақпараттан көргенбіз, ішінде заманауи қондырғылар бар дейді. Мүмкіндігі қандай жалпы? Иә, жаңағы мүмкіндігіне келетін болсақ, яғни бізде коронавирусты инфекцияны емдеуге қажетті барлық құрал жабдықтармен қамтылған. Яғни өкпені жасанды желдету аппараты. Ең бірінші қажет нәрсе оттегі. Оттегі концентраторы, яғни ол жерде жаңағы оттегі танкі бар. Олар жаңағы оттегі баллондарын тасымаяқ бірден оттегімен қамтамасыз етілетін орталық жасалған ол жерде. Өкпені жасанды желдету аппараттары жеткілікті, және компьютерлік томографы бар. Сонымен қатар білікті мамандар жиналды. Штат толығымен қамтылды қазіргі таңда. Қанша орынға лайықталған дедіңіз? Қанша адамды қабылдай алады? 200 орынға лайықталған. 200 төсек. Оған қазір осы облыс орталығының тұрғындары ғана жата ма, әлде осы облыс аумағындағы аудан қаладарын қамтиды ма? Иә, облыс аумағын қамтиды. Түсінікті. Көрермен сауалына дейін біз ем-домға тоқталған болатын. Біз қазір қандай препараттар қолданып жатырсыздар? Әлемдік бір хаттама ғой өзі өзгеріске түсіп жатқан, соған тоқталып жатқанбыз. Алмагүл ханым, дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық. Кеш жарық, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен Қаратау ауданынан хабарласып отырмын. Тыңдап тұрмыз. Мына облыстық денсаулық сақтау басқармасынан келген қонаққа сұрағым бар еді. Қоя беріңіз. Мен мына маусым айында бізде Қаратау ауданында дәрігерлер бәрі кетті. Біз бір дәрігерді таппадық, больницаға барсақ бір сағатқа кетті, сонда кетті. Сондай бір сараптамалар болды. Бұл қай уақытта болып еді? Бұл маусым айында, мына пандемияның өте әлгі қызықтырған кезінде. Қандай диагнозбен жатып еді? Диагноз болғанда, диагнозбен бардық больницаға. Олар бізді тыңдап барады, тыңдалысымен тыңдап көріп, сенің өкпеңіз таза, бәрі таза дейді. Пандемиямен Алматыға барып, Алматыға кісіге түстім, сол кезде мен 50% менің өкпемді қорсағанын білдім.
Вот. Соның дейін ғана қайтадан бардым, олар қандай ұқсыңыз қаза дейді. Сұнтап айтап, ұқсыңыз қаза сенде білмейді. Аға, көрермен аты жөніңізді, мекен жайыңызды нақтылап жерсеңіз. Қарасайдан қаскелен қаласын, Саймықбай Сәкен. Алмагүл ханым. Аға, сіз желіде болыңыз. Алмагүл ханым, сауал түсінікті ғой деме? Я түсінікті. Енді бәрімізге белгілі. Осы кезде жаңа маусым айында, маусым шілде айларында эпидемиологиялық ахуал бүкіл Қазақстан бойынша өршіді. Я біздің жаңағы дәрігерлердің жаңағы ауырғаны да белгілі. Енді бізде жаңағы тексеріс жүргізген кезде өкпедегі жаңағы өкпенің қаншалықты зақымдануы анықталмағандығын енді оған дәл қазір нақты жауап бере алмаймын. Мүмкін осы бағдарламадан кейін науқастың аты жөнін алып, сол кездегі жаңағы құжаттарды қарап, талдау нәтижелерін қарап көрейін. Содан кейін жаңағы егер телефонын қалдырған болса, хабарласайын. Жақсы түсінікті. Редакторларымыз телефон нөмірін жазып алар. Содан кейін басқармамен байланыса жатар көрермен. Алмагүл ханым, хабарымызды әрі қарай жалғастырсақ, ем-домға қатысты. Ем-домға қатысты, енді жаңағы қазір антибиотикалық терапия, антикоагулянттық терапия, жаңағы инфузионды терапия жүргізіп жатыр. Түсінікті, енді осы коронавируспен ауырып шыққан адамдарды сауықтыру жағы қалай болып жатыр? Иә, сауықтыру жағы. Өйткені қазір бізде әлемде екінші рет жұқтырып жатқан адамдар бар, иә? Өте қауіпті деп айтып жатыр мамандар. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі жаңағы екінші этап сауықтырудың, екінші деңгейі, сауықтырудың екінші деңгейін және үшінші деңгейі бойынша жаңағы клиникалық протоколдар жасады, оларды бізге түсірді, біз сол бойынша науқастарымызды, яғни жаңағы осыға дейін коронавирусты инфекциямен және де пневмониямен ауырған науқастарымызды іріктеп, жинап, жаңағы сауықтыруға дайындап жатырмыз. Дайындап, әлі жіберілген жоқ, иә? Енді жіберіп. Жақсы түсінікті, Алмагүл ханым. Тағы да бір көрермен хабарласып тұр екен. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Мен сұрайын деп едім. Сұрай беріңіз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен анау сұрайын деп едім. Жаңа модульдік инфекциялық аурухана ашылды. Бәрі адамдарды қабылдап жатыр деді. Мен қазіргі Абай көшесінде жатқан аурулар, ковидный пневмония дейміз, олар ол жерге ауыспай ма? Жақсы, рахмет. Оның екіншісі. Енді, мысалы, дәрігерлер біліп жатса, мысалы, ана Абай көшесіндегі инфекция больница ол бұрынғы ана Совет өкіметінен келіп шыққан дүние. Сондықтан оның ішінде кислород та әкеліп қояды. Ол ИВЛ аппараттар жоқ ол жерде. Анестезиолог жоқ, реаниматолог жоқ. Жасы үлкен кісілер жатса, оларды ана жерге ауыстыруға болмай ма? Жақсы түсінікті. Сұрағыңызға рахмет. Әрине, бірінші кезекте біз науқастарымызды ауыстырамыз. Ауыстыруды бастадық та жаңағы жағдайларына байланысты. Қазір бұрынғы жұқпал аурулар ауруханасынан Талдықорған қаласындағы жаңа ауруханаға ауыстыру жұмыстары басталды ма? Жұмыстары басталды. Әрине, оларды біз ауыстырып жаңа ауруханада емдейміз. Жаңа екінші мәселені қозғап қалды, ол жерде маман мәселесін айтып қалды, иә? Реаниматологтар жоқ деп жатыр. Анестезиологтар жоқ деп жатыр. Біз жаңағы барлық штаттық жинақтап, осы 200 төсектік жұқпалы аурулар инфекциялық ауруханамызға жинақтадық сол жерде. Енді мүмкіндігінше науқастарымызды сонда ауыстырып, сол жерде жоғары сапалы ем көрсетуге тырысамыз. Соған жұмыс жасап жатырмыз. Түсінікті. Алмагүл ханым, енді медициналық мекемелердің дайындығы, орындар туралы айтсақ, иә, өйткені жаңа көрермендердің де қозғап жатқан мәселесі осы болып тұр. Бізде қазір 280 орын бар, иә, Құдай бетін арғылсын. Қазір бізде 686 орын бар, яғни оның 115-і бірінші деңгей, 571-і екінші деңгей. Иә, эпидемиологиялық ахуал өршіген жағдайда біз облыс көлемінде 5280 төсек ашуға дайынбыз.
сонымен ауруханалар жаңағы дәл осы науқастарды емдеуге қажетті барлық құрал жабдықтар мен жергілікті әкімшіліктен және де демеушілер көмегінен алынып, жинақталып жатыр. Қажетті қондырғылар яғни ол өттегі концентраторлары, сонымен қатар өкпен жасану жедету аппараттары, саны толықтырылып жатыр. Сонымен қаса 10 өттегі станцияларын орнату жүргізіліп жатыр. Алмагүл ханым, енді ол жерде медициналық аппараттардың қондырғылардан бөлек маман мәселесі де өзекті болып тұр ғой. Бұған дейін мысалы ауру асқынған кезде инфекционист, эпидемиолог дәрігерлерден бөлек жалпы дәрігерлерді де қостық, аха. Қазір енді бұл мәселені қалай шешіп жатырсыздар? Жалпы тәжірибе алмасу, оқыту жағы қарастырылды ма осы уақыт ішінде? Жаңағы Ресей мемлекетінен бізге дәрігерлер келгенде біліктілікпен алмастырылды. Дәрігерлер сонымен қатар жаңағы әрбір біздің ауруханаларымызда дәрігерлеріміздің кіші санатты қызметкерлеріміздің, орта санатты қызметкерлеріміздің біліктілігін арттыру үшін семинар сабақтары жүргізілуде. Яғни бұл індетте қандай ем қолдану керек, қалай өзің жаңағы біздің медициналық мамандар өзің қалай қорғау керектігі жайлы семинар сабақтары жүргізіліп жатыр. Бұл денсаулық сақтау басқармасының бұйрығы негізінде жүргізілуде. Біз емдеу хаттамасы туралы хабардың басында да айтқан болатынбыз. Нақтырақ тоқталайықшы, сіз айтып бере аласыз ба, қазір бізде емдеу хаттамасында қандай препараттар кірген, жалпы оныншы ғой, енді оған дейінгілерінен артықшылығы неде? Я 15-ші шілдедегі емдеу хаттамасы, 10-ші, одан кейінгі өзгерістер әлі болған жоқ. Бұл хаттамада дәрілік препараттардың түрлері жаңа өте көп. Ол тек стационарда ма, әлде үй жағдайында да? Көбінде стационарда, қазіргі таңда біз стационарда жатқызамыз. Егер симптомсыз түрінде болса, ол науқастарға айтарлықтай жаңағы дәрілер қажет етілмейді. Енді жаңағы вирусқа қарсы препараттар алдында қолданылған болатын, қазіргі таңда бұл жеке әр науқастың жағдайына байланысты болып тұр. Сондықтан қазір көп жағдайда қолданыста болып жатқырған жоқ олар. Қазір симптомдық түрлерін емдеуде. Қазір көп жағдайда аса ауыр дәрілерді, антибиотиктерді қолдануға аса ынталы емессіздер, солай ма? Иә. Антибиотиктерді қолданамыз. Осы жерде тағы да бір сауал қойғым келеді. Енді біз вирусқа қарсы алдын алу керек екен індеттің деп, вирусқа қарсы дәрілерді жаппай сатып алып алдын алу керек деп ішіп жатқан жайымыз бар енді. Жалпы қалай қолдану керек қазір алдын алу үшін, дұрыс па, бұрыс па? Осы қарапайым, мысалы, ацикловир дейміз, иә, қарапайым вирусқа қарсы дәрі. Соларды қолдануға бола ма қазір ауырмасақ та? Қолдануға болмайды. Ауырмасақ та, мысалы, ол жаңағы вирус анықталған жағдайда ғана қолданған абзал. Бірақ айта кететін жағдай, тұмауға қарсы вакцинация жүріп жатыр қазір. Осыған жаңағы жергілікті бюджеттен қаражат бөлініп, және мамандар оқытылып, арнай кабинеттер ашылып жатыр. Осы жерлерде тұмауға қарсы вакцина алуға мүмкіндік бар. Соны қолданған дұрысырақ болар. Түсінікті. Жаңа алты науқастың біреуі Алакөлде дедіңіз, иә? Мен осы жерде Шалғай ауылдарға, Шалғай аудандарға тоқталғым келіп тұр. Ол жердегі жаңағы маман мәселесі, жалпы ол жердегі жағдайлар қалай қазір? Тыс қалып жатқан жоқ па Шалғай аудандар? Шалғай аудандағы жағдай тыс қалып жатырған жоқ. Ең бірінші ол аудандардағы жағдай денсаулық сақтау басқармасының жаңағы күнделікті бақылауында. Біз жаңағы медициналық ақпараттық жүйеде ол науқастардың жағдайын бақылап отырамыз. Яғни күнделікті бізге сол бірінші, екінші деңгейімізге түскен науқастардың түгел жағдайларын біз көріп бақылап отырамыз және дәрігерлермен кеңес өткізе аламыз. Сонымен қатар жаңағы екі ситуациялық орталықтарымыз бар. Біреуісі Талдықорған қаласының көпсалалы клиникалық ауруханасында, екінші Алматы қаласының көпсалалы клиникалық ауруханасында. Ол жерде жоғары санаттағы дәрігерлермен топтастырылған ситуациялық орталықтар күндіз түні жұмыс жасайды. Яғни біздің жаңағы Шалғай аудандарымызға түскен науқастардың жағдайы бойынша емдегі өзгерістерге, емдегі өзгерістер тактиканы таңдауға сұрақтар болған кезде біздің дәрігерлеріміз осы екі ситуациялық орталықтың дәрігерлеріне хабарласа алады. Жағдайаттық орталық, жалпы бұл мәселеге тағы да сәлден соң ораламыз.
бізге түскен қоңырау бар, қоңырау шалып жатыр деп айтып жатыр. Ендеше байланысқа қосайық. Алло. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе. Жаңа сіз дәрі ішуге болмайды дедіңіз ғой. Негізі қандай дәрілер вообще ішіледі оған? Былай алдын ала қорғану үшін. Үй жағдайында алдын алу үшін қандай дәрі ішуге болады дейді. Енді жалпы иммундық жүйені бекітуге, жаңағы витамин топтарын ішуге болады. Дәрумендер, иә? Дәрумендер, иә. Дәрумендерді қабылдап, жаңағы дұрыс тамақтанып, иммунитетті көтеріп, сондай жаңағы өз сондай жағдай жасауға болады. Ал дәріге басымдық берудің қажеті жоқ, иә? Айтарлықтай, міне осы дәріні ішсеңіз, коронавирустен ауырмайсыз деген енді ондай жағдай жоқ енді. Ол бүкіл әлемдік жаңағы практикада да аталмаған. Түсінікті, Алмагүл ханым, жаңағы мәселеге. Ал хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Тыңдап тұрмыз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе. Мен бір сұрақ қояйын деп едім мына қонаққа. Бүгін мынау таң ата ертерек мынау не машинамен анау көпті бірдеңе дәріледі ме, қолды ма, немен еді анау? Көшенің бәрі қонайып көшесімен самал мына жақтың бәрі нетті. Жаңағыдай шашты, ол не нәрсе? Тағы да міне басымыз ауыр, өзі пневмониямен екі рет өлтіріліп өтті. Бүгін басымыз жаңағы ауырып, немен еді әгі, ұйқы басып тағы да сүйтіп жатыр. Неге үйтіп жатыр ма? Көшенің бәрін адамдарды қарайын деп жатыр ма? Міне сразу әсер аламыз біз. Таңертең не шашып жатыр, соны сұрайын деп едім сіздерден. Жанымыз күйзеліп кетті ғой. Не байқадыңыз? Ауыры ма неке, басымыз ауырып, бүкіл неміз нетіп жаңағыдай әлсіреп ұйқы басып, бұрынға басымыздан өткен ауыр қайтадан неғылып жатыр. Жоңы таң атпай неге шашады? Көбіне тереземіздің алдынан бәрі көрінетінің бұрағында жасайды, таң ата жасайды. Мүмкін бұл енді бұл залалсыздандыру мүмкін жұмыстар шығар, егер сауалға жауап берем десеңіз. Енді залалсыздандыру жұмыстары шығар, енді ол жағын енді жауап бере алмайтын шығармын. Не шашылып жатқаны мен білмеймін ғой. Жақсы, көрерменіміздің бұл сауалына алдағы уақытта сіз мамандарымен қаланы залалсыздандыратын мамандармен сұхбат құратын боламыз. Сол кезде толыққанды жауап береміз. Алмагүл ханым, ары қарай жалғастырсақ, жаңағы аудандарға тоқталып жаттық қой біз. Аудандарға тоқталып жаттық қой. Жаңа мысалы, 4 науқас Шалғай аудандардан дедік, иә? Ол кісілерді сіздер бері қарай жеткізіп емдейсіздер ме, әлде олар сол жерде қала ма? Егер жаңа коронавирус инфекциясы анықталған жағдай болса, бізде жаңағы 3 ауруханамыз жаңағы оң нәтижемен науқастарды емдейді. Еңбекшіқазақ ауданында, Қарасай ауданында және Талдықорған қаласында. Сол осы қалаларға ауыстырамыз. Егер ол нәтижесі теріс болса, ол науқастар сол өзінің ауданында қалып ем алады. Алайда жаңағы ситуациялық орталықтың мамандарымен жаңағы кеңес жүргізіліп, емдеу тактикасына өзгерістер енгізу қажет болса енгізіледі. Сонымен қатар ол науқасты жаңағы орталық аудандық деңгейдегі ауруханаға жатқызу керек болса, біз өзіміз жаңағы жедел жәрдем арқылы алдырта аламыз. Ал егер науқастың жағдайы жаңағы жолды көтере алмайтын болса, осы ситуациялық орталықтың мамандары ол кісіге барып көмекке баруға әзір, әрине. Алмагүл ханым, және жағдаяттық орталық туралы айттыңыз, иә? Ол жерге тұрғындар хабарласа ала ма? Ерекшелігі неде? Сонымен түйіндесек хабарымызды. Бізде жаңағы мобильдік бригадаларға онлайн консультациялар бар. Бірақ жаңағы мына орталықтарға, жаңағы ковид орталықтарға көбінде біздің өз мамандарымыз хабарласа алады. Консультация бойынша кол орталықтарымыз бар. Бірінші аурухананың базасында орналастырылған сол орталықтарға хабарласа алады. Жақсы, рахмет. Алмагүл ханым, алтын уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Әр аптаның сәрсенбі, жұма күндері бүгін хабарын көріңіздер. Амандықта жүздескенше.